Слушай, у тебя с головой беда. Ты всегда врешь, а теперь нас убьют. Кто он такой? Уилл Смит, американ актері, хип-хоп орындаушысы, 2 Оскар, 4 алтын глобус және бірнеше Грэмми сыйлықтарының иегері. Уилл Смит Филадельфиядан келген қарапайым бала. Ол 2 рет керемет жетістікке жетті. 80 жылдардың ортасында комикс хип-хоп жанрының пионері болды. Ал 10 жылдан кейін көрермендер мен киносыншылардың мойындауына қол жеткізді бүкіл әлем бойынша. Оның ең көрнекті туындыларының қатарында «Тәуелсіздік күні», «Қара киімді адамдар», «Жаман жігіттер», «Мен роботпын», «Мен аңызбын», «Бақытқа ұмтылу», «Хэнкок» және басқа да көптеген тамаша фильмдер бар. Голливуд киносының классикасына айналған фильмдер. Актер 3 рет Оскар сыйлығына, үздік ер адам рөлі номинациясына ұсынылды. 2002 жылы Али, 2007 жылы Бақытқа ұмтылу, 2022 жылы Король Ричард, ал 2022 жылы актер ең үздік мүсіншіге ие болды. Уилл Смит мектеп мұғалімі Кэролмен, тоңазытқыш компаниясының инженері және ақш әуе күштерінің бұрынғы офицері, Уиллардың көп балалы отбасындағы 4 баланың екіншісі. Оның үлкен әпкесі Памела және кіші інісі мен әпкесі егіздер Гарри мен Эллен бар. Уилл 13 жаста болғанда оның ата-анасы ажырасып кетті. Бірақ оның ата-анасы балаларға ең жақсы тәрбие беруді жалғастырды. Әкесі Уилл мен бауырларын жұмысқа жиі алып жүретін. «Менің әкем нағыз еңбекқор еді» деп есіне алады актер. Балаларын аштықта ұшыратпау үшін барлығын жасайтын. Бала кезінде Уиллды мектептегі достары Ханзада деп атаған. Актер бұл лақап атқа өзінің туа біткен сүйкімділігі мен бос тілінің арқасында ие болды. Жас жігіт кез келген қиындықтан ептілікпен құтыла алды. Сонымен қатар ол нәсілдік стереотиптерді жоққа шығаратын тамаша студент болды. Актердің жас кезінде Филадельфиядағы көптеген қара нәсілділер кедейлікте өмір сүрді. Және олардың көпшілігі есірткіге тәуелді болды. Бірақ Уиллард Смит отбасын түбінен шығару үшін көп еңбек етті. Ең алдымен балаларын табандылыққа үйретті. Әкесі қатыгез болғанымен тиран емес еді. Ол бізге үнемі батылдылықты үйрететін. Егер менің есірткі қолданатынымды білсе, мені өлтіретін. Мен асыра айтқан жоқпын, бірақ ол мен үшін үлгі, деді Уилл Смит. Нәтижесінде Уилл оқуды үздік бітіріп, Массачусетс технологиялық институтына оқуға түсуге ұсыныс жасалады. Бірақ шоу-бизнестегі мансапты ұнатқандықтан бас тартты. Уилл бала кезінен заманауи музыкамен айналысып, жас кезінде рэпті өз кәсібіне айналдырды. Жас кезінде ең жақын досы Джефф Тоусонмен бірге Уилл Смит DJ Jazzy Jeff and the Fresh Prince тобын құрды. Дуэттің барлық сөздерін Уилл жазған және бірде-бір композицияда әдепсіз сөздер болмаған. Сондықтан DJ Jazzy Jeff the Fresh Prince жазбаларын жасөспірімдер ата-анасының рұқсатынсыз сатып ала алды. Бұл жобаның коммерциялық табысты болуына көмектесті. Екінші жағынан агрессивті гангстер рэп орындаушылары олардың пікірінше қыздарға арналған рэп жасаған жігіттерді мазақ етті. Соған қарамастан дуэт тез танымал болды. Мысалы, ата-аналар түсінбейді деп аталатын сингл лезде хитке айналды. Ал жас рэперлердің 2 альбомы тез арада платинаға айналды. 1988 жылы Уилл Смит пен оның досы беделді Грэмми сыйлығын жеңіп алған алғашқы рэперлер болды. 21 жасында фантастикалық әйгілі Уилл Смит кенеттен оның тапқан миллиондары бір жерде буланып кеткенін түсінді. Оның үстіне сол уақытта оның миллионға жуық қарызы жиналып қалды. Ал кредиторлар төлеуді талап етіп жатты. Өкінішке орай, топтың танымалдылығы төмендей бастады. Американдық әзіл-оспақ хип-хоп сахнасында жаңа ойыншылар пайда болды. Уилл мен Джеффтің басты бәсекелестері De La Soul'дің жігіттері болды. Олардан кейін, жаңбырдан кейінгі саңырауқұлақтай ұқсас топтар пайда бола бастады.
Ал содан кейін Уилл Смит NBC ұсынған ұсыныс түрінде өмірлік жол тапты. Жас жігіт Беверли-Хиллстың жаңа ханзадасы телехикаясында Голливудтың әйгілі Беверли-Хиллз ауданында болған батыс Филадельфиядан келген мықты жігітті, яғни өз-өзін ойнауға шақырту алды. Сериал американдық теледидарда 6 жыл бойы көрсетілді және оның табысы актерге қарыздарын өтеуге және Голливудтың кәсіби топтарына кіруге мүмкіндік берді. Өзінің жеңісінен шабыттанған Уилл теледидардан үлкен экранға көшуді ұйғарды. Смит үлкен кинотеатрдағы дебютін 1992 жылы Періштелер қаласындағы бір күн фильмінде үйсіз Мунидің рөлін сомдады. Келесі жылы актер Америкада жасалған фильмде бейқам жігіттің рөлін сәтті сомдады. Оның 6 дәрежелі бөліну фильмдегі сүйкімді алаяқ Павелдің рөлінде пайда болуы көрермендер мен сыншылар арасында дүрбелең тудырды. Халықтың сүйіспеншілігі Уилл Смитке деген Жаман жігіттер 1995 жылы экшн фильмі шыққаннан кейін келді. Мұнда актер Мартин Лоуренспен бірге полиция қызметкері ретінде көрінді. Олардың өмір салтының қарама-қайшылығы және есте қаларлық юмор фильмге сыншылардың жоғары бағасын берді. Чё как? 90 жылдардың ортасы Уилл Смиттің тағы бір танымалдылығымен ерекшеленді. 1996 жылы ол батыл ұшқыш Стивен Хиллердің рөлінде тәуелсіздік күні ғылыми фантастикалық блокбастермен көрермендер алдына шықты. 1997 жылы актер өзінің бүкіл мансабында онымен бірге болған рөлде көрермендердің алдына шықты. Қара киімдегі адамдар. Экшн комедиясындағы сүйкімді агент Джейдің шытырман оқиғаларын бүкіл әлем бойынша миллиондаған адамдар жақсы көрді. Ал Уилл Смит пен Томми Ли Джонс 90 жылдардың үздік актерлік дуэттерінің бірі болды. Құпия агенттік туралы әңгіме шетелдіктерге арналған иммиграциялық қызмет түрі Уилл Смиттің аккаунтының көлемін тағы 5 миллионға. Знаешь, как эта штука работает? Понятия не имею. Что нами разница? Мне очки. Бұл кезде актер өзінің ұмытылған музыкалық мансабын есіне алды және қатарынан 2 альбом шығарды. Millennium және Big Willie Style олар күткендей сәтті болды. Осы сәтте аға буын кино жұлдыздары Уиллді мақтан тұтады. Вуппи Голдберг тіпті жас жігітті ұлы деп атады. Тағы бір жеңіс көп күттірмеді. Актер «Мемлекет жауы» фильмінде Джин Хекманмен бірге ойнады. Рас, келесі жұмыс режиссер Барри Соненфельдтің жабайы батыс комедиясындағы ковбой сәтсіз болды. Дегенмен фильмдегі трек американдық диаграммаларды қайтадан бағындырды. Ең өкініштісі, осы картина үшін Уилл Смит «Матрицадағы» басты рөлден бас тартты. Ал әлем Неоны Киану Ривзмен мәңгілік байланыстырды. Көп ұзамай актер Али өмірбаяндық фильміндегі Мұхаммед Алидің керемет рөлін сомдады. Көптеген жақсы пікірлерге ие болған бұл фильм актердің өзін қатты өзгертті. Оның айтуынша, ол өзінің физикалық, рухани және эмоционалдық мүмкіндіктерінің шегіне жетті. Уилл Смит рөлді өте байсалды қабылдады. Ол күнделікті 6 сағаттық жаттығуларымен шаршады. Бокс диетасына отырды және нәтижесінде 15 келі бұлшықет массасын жинады. Сонымен қатар Уилл тілді үйренді. Я обязан быть тем, кем меня хотят видеть. И я не боюсь быть тем, кем сам захочу быть. Фильм шыққаннан кейін Смит өзінің болашағына алаңдамады. Жыл сайын актер бірнеше фильмге түсті, бірақ ол әлі де түсініксіз полицейлер мен бөтен жауынгерлерді ойнады. Уилл «Қара киген адамдар» 2 фильмінде және «Жаман жігіттер» 2 фильмінде үнемі әзілдеп жүрді. Осы уақытта актер кәсіби тепе-теңдікті табу үшін драмалық рөлдерге ауысуды шешті. Смиттің негізгі жұмысы «Мен робот» экшн фильмдегі ерік жігері күшті және байсалды детектив рөлі Алекс Пройс.
Келесі бірнеше жылда Уилл Смит өз рөлдерін мұқият таңдады. Ол қарапайым емес, маңызды кейіпкерлерді ғана алды. Осылайша актердің кейіпкерлері 2005 жылға ауыздық ережесі мелодрамасындағы дәрігер матчмейкер, сондай-ақ 2006 жылы Уилл Смиттің ұлы Джейден Смит ойнаған «Бақытқа ұмтылу» драмасындағы қаһарман жалғызбасты әке болды. Тебе что-то нужно, возьми это сам. 2007 жылы оның кейіпкері Нью-Йоркте «Мен аңызбын» фильмінен аман қалған жалғыз адам болды. Одан кейін оның портфолиосын «Жеті өмір» деп аталатын драмадағы жазылмайтын ауру қызға ғашық жігіт толықтырды. Содан кейін Аттикус Шаффер мен Шарлиз Терронмен бірге «Хэнкок» комедиясында үйсіз супер қаһарманның рөлі келді. Осындай әсерлі фильмографиядан кейін Уилл Смитке жыл сайын үлкен экранға шығудың қажеті жоқ. Оның соңғы туындыларына сәнді Марго Робби мен бірге «Фокус» күрделі қылмыстық драмасы, қорғаушы трагедиялық детектив триллері және өзін-өзі өлтіру отряды комедиялық супер қаһарман фильмі кіреді. Өзін-өзі өлтірушілер отрядында Уилл Смит анти-супер қаһарман, өлтіруші Дэдшот рөлін сомдады. Бір қызығы, бұл рөлге көптеген Голливуд жұлдыздары таласқа түсті. Киану Ривз, Брэд Питт, Леонардо Ди Каприо және тіпті Джонни Депп. Бірақ режиссер Дэвид Айер әлі де Смитке тоқтады. Бұл рөл үшін актер шашын қырып, әскери дала жағдайында түсірілім курсынан өтуі керек еді. 2017 жылы Уилл жарқын экшн-комедиялық фильміндегі рөлімен көрермендерді қуантты. Қиял ғажайып адамдар, қарапайым адамдармен қатар өмір сүретін баламалы шындықта орын алады. Смиттің кейіпкері Дэрил Уорд полицияда жұмыс істейді және оған Джейкоби деген орк серіктес тағайындалады. Ол тәртіпті қорғайтын алғашқы ертегі жаратылысына айналады. Сондықтан оны адамдар да, руластары да мазақ етеді. Уилл Смит бірінші әйелі Черис Зампионмен 3 жыл бірге тұрды. 1995 жылы актер ажырасып кетті. Уилл Смиттің үлкен ұлы Уиллард Кристофер Смит анасымен бірге тұруды таңдады. Актердің екінші әйелі оның әріптесі Джада Пинкет болды. Уилл бұл сұлуды Беверли Хиллстың жаңа ханзадасы туралы сериалдағы Смиттің серіктесі рөлін таңдау кезінде кездестірді. Содан кейін нәзік Джада 2 метрлік үлкен Смитке сәйкес келмеді. Ал қыз кетіп қалды. Бірақ бұл олардың шынайы өмірде дос болуына кедергі болмады. Уилл Смиттің бірінші некесі бұзылған кезде ол ұмытылған сезімдерін есіне алды. Ерлі зайыптылардың 1998 жылы туған Джейден есімді ұлы және 2000 жылы Уиллоу есімді қызы болды. Джада өзінің жұлдызды күйеуі сияқты танымал актриса емес, бірақ әсерлі фильмографиясымен мақтана алады. Оның ең соңғы танымал туындыларының арасында Готэм сериясы мен Жаман аналар комедиясы бар. Смит отбасында үйлесімділік бар. Джада махаббат желісі пайда болатын әрбір фильмнің премьерасынан кейін күйеуінің жеке өміріне қатысты туындайтын қауесеттерге сабырлылықпен қарайды. Мен Уиллдің басқа елдерге қарағанына жақсы қараймын. Өйткені ол басқалардағы әйелдік сұлулықты бағаламаса, менің сыртқы келбетіме қалай таңданады. Уилл мен Джаданың ұлы Джейден Смит өзін актерлік өнерде де, репте де сынап көреді. Оның бастапқы мүмкіндіктері әкесінің мүмкіндіктерімен салыстыруға келмесе де, оның жұмысы әрқашан бірдей оң жауаптарды тудырмайды. Сыншылар оның «Бақытқа ұмтылу» фильміндегі рөлін жетістік деп бағаласа, біздің заманымыздан кейін фильміндегі рөлі сенімсіз деп аталып, фильмнің өзі өте төмен рейтингке ие болды. 2017 жылға қарай бала өзінен керемет актер шықпайтынын түсініп, рэп айта бастады. Уилл Смит әрине ұлын қолдайды, бірақ оны мазақтау мүмкіндігін жіберіп алмайды. Осылайша Уилл жас жігіттің нашар монтажы мен қарапайым мінез-құлқын келеке етіп, Джейденнің икона әніне арналған бейнебаянын күлкілі түрде пародиялады. Уилл Смит сонымен бірге фильмдерде ойнауға тырысты. Әкесімен бірге «Мен аңыз» фильмінде
өзінің алғашқы дебютін жасады, бірақ кейінірек ол актерлік мансабын музыкалық мансапқа ауыстырды. 2019 жылы Willow атты алғашқы жеке альбомы шықты. Ерлі-зайыптылар Уилл Смит пен Джада Пинкет Смиттің отбасындағы жанжал туралы телешоуларда да, қоғамдық іс-шараларда да пайда болғаны туралы мезгіл-мезгіл қауесеттерді жоққа шығарады. Уилл мойындағанда 2010 жылы ол Джада екеуі ажырасу алдында тұрды. Олар ажырасуға арыз жазбаса да, өздерін күйеу мен әйел деп атауды қойды. Бірақ олардың ажырасуы балаларға қаншалықты әсер еткенін байқаған ерлі-зайыптылар қайтадан әрекет етуді шешті. Енді Уилл мақтанышпен "мен патшайымымды тастап кетпеймін" дейді. Уилл де, Джада да экологтар. Олар жаңартылатын энергия көздерін өндіретін Quidnet Energy компаниясына және биологиялық ыдырайтын қаптамадағы ауыз суды сататын Just Water компанияларына инвестиция жасады. Соңғы жылдары Уилл Смит көптеген продюсерлік жұмыстармен айналысты. Кобра Кай сериалы, "Бір жылдағы өмір" драмасы, "Каратэ бала 2", актердің Хэнкок фильмінің жалғасын түсіру жоспары бар. Бірақ жобаның мәртебесі әлі анықталған жоқ. Сондай-ақ, режиссер ретінде Уилл Смит киелі кітаптағы Қабыл мен Әбіл туралы аңызды вампир бейнесімен түсірмекші. 2019 жылы 2 жылдық үзілістен кейін Уилл Смит Диснейдің Аладдин мультфильмінің бейімделуінде Джинді тамаша ойнап экранға шықты. Кино мюзикл туралы сыншылардың пікірлері әртүрлі болды. Мысалы, Дисней балалық шағы 90 жылдары болған көрермендердің ностальгиялық сезімдерін пайдаланды деп айыпталды. Дегенмен, барлығы бір ауыздан Уиллдің өнерін жоғары бағалады. Ол Джинге қажетті харизма берді және бірнеше музыкалық нөмірлерді жігерлі орындады. Актер Үндістанда түсірілген "Жыл студенті 2" фильміне түсіп, жанкүйерлерін таң қалдырды. Ол Болливуд жұлдыздарымен биледі. Бірақ оған дейін ол "мен билеуді білмеймін. Менің фильмдерде көргендеріңіздің бәрі мен осы жылдар бойы сәтті сақтаған иллюзия ғана". Уилл анық өтірік айтты. Ол осы бейнедегі басқа кейіпкерлерден жаман қозғалмайды. 2020 жылы "Камуфляж және тыңшылық" мультфильмінің басты кейіпкері Уилл Смиттің дауысымен сөйледі. Сол жылы "Жаман жігіттер мәңгіге" фильмі шықты. "Жаман жігіттер мәңгіге" фильмі шықты. Ал экшн-комедияның 4-ші бөлімінің премьерасы 2021 жылға жоспарланған. Түсірілім алаңында Уилл Смит өзінің ескі серіктесі Мартин Лоуренспен кездесті. Нельзя побыстрее, водишь как столетняя бабулька. Уилл Смит басты рөлді сомдаған "Патша Ричард" фильмі де 2021 жылы тұсауы кесілді. Фильм мүлде британдық король туралы емес. Теннисшілері Серена мен Венус Уильямстың әкесі, сонымен қатар олардың алғашқы бапкері туралы. Жасаушылар жобаның басталғанын жариялағаннан кейін бұқаралық ақпарат құралдарында тағы бір нәсілдік жанжал шықты. Уилл Смит нағыз Ричард Уильямсқа қарағанда әлде қайда ақшылдау болып шықты. Бұл құбылыстың өз термині бар. Бір нәсіл немесе этникалық адамдарда кемсітушілік орын алған кездегі колоризм. Алайда фильм жарыққа шыққаннан кейін мұның бәрі екінші фонға айналды. Фильмді сыншылар жоғары бағалады. Сонымен қатар Уилл Смиттің ойыны да керемет болды. Ол өзінің драмалық қабілетін толығымен ашты делінген шолуда. "Патша Ричард" фильмдегі жұмысы үшін Уилл Смит үздік ер адам рөлі номинациясында Оскар сыйлығына ұсынылды. Салтанатты шара оқыс оқиғаларсыз өткен жоқ. Шоу жүргізуші Крис Рок Уиллдің аллопециядан зардап шегетін әйелі Джада Пинкет Смиттің өте қысқа шаш қию туралы жаман әзіл айтты. Смит үндеместен сахнаға шығып, Кристі жұдырықпен ұрды. Соққы қатты және ауыр болды, бірақ Рок оның жүзінен күлімсіреуді сақтай алды. Жарты сағаттан кейін Уилл Смит қайтадан сахнаға шықты, бірақ бұл жолы Ричард Уильямс рөлі үшін лайықты марапатқа ие болды. Сөйлеу барысында ол көз жасын әрең дегенде тыйып, сәл бұрын болған оқиғаны анық аңғартатын сөздерді айтты. "Мен білемін, біз істеп жатқан нәрсені істеу үшін қорлауға шыдай білу керек, және адамдар сен туралы айтуы керек.
бұл бизнесте сізді адамдар сыйламау керек. Ал сен күлімдеп, бәрі жақсы деп кейіп көрсетуің керек, деді Уилл Смит. Осымен бүгінгі шығарылым аяқталды. Видео ұнаса лайк басып, каналға тіркеліп қойыңыздар. Келесі қандай жұлдыз туралы білгілеріңіз келеді? Комментарияға жаза кетіңіздер. Келесі кездескенше.